Армысыздар, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Бүгінгі жаңалықтардан көретіндеріңіз. Екі ай бойы айлық алмаған Green компаниясының жұмысшылары Қарағанды энерго орталығы мекемесіне осындай шағыммен келді. Мүлікті жария ету кім үшін? Осылай деген Теребаевтар отбасы өздері тұрып жатқан барақ үйлерін рәсімдей алмай отыр. Я мына балдарды пропискаға дұрыстап отырғыза алмаймын. Пропискаға отырған үй қайта-қайта звондап қинайды. Скоро 4-сын босанам. Я оны пропискаға отырғыза алмаймын. Я үкіметтен түк көмек ала алмаймын, білмеймін не істеймін. Учетқа да отыра алмайсыз осын үшін. Қайта жаңғырған зауыт. Бүгін қаламызда Кремний зауытының салтанатты ашылуы болып өтті. Екі ай бойы айлық алмаған Green компаниясының жұмысшылары Қарағанды энерго орталық мекемесіне осындай шағыммен келді. Осы жылдың басында Қарағанды энерго аталған компанияға тапсырыс берген көрінеді. Жұмыскерлердің айтуынша, тапсырыс уақыты аяқталғанымен әлі күнге дейін қаражат алмаған. Туындаған дау-дамай барысында энерго орталықтың Green компаниясы есебіне қаражаттың 90%-ын аударғандығы анықталды. Тақырыпты тілшіміз Айман Сағатай жалғастырады. Мы не уйдем отсюда, пока сюда не приедет представитель акимата и прокуратуры. Бұл Green компаниясының наразы жұмысшылары екі ай бойы айлық жалақыны көрмеген олардың шыдамдары бітіп, басшылар отыратын кеңсеге келген. Бар білгілері келетіндері адал еңбектері неге төленбей. Үміттеніп келгем, әдем жақсылап еңбек береді деп, сол еңбегімді әлі ала алмай жүрмін. Осында бұрын телевидениеге қарағанда осындай кісілерді көретінбіз. Осылай болады екен, оказывается, осындай. Біздер сияқты алданып. Енді соны мен кредитім болғанда уже екі ай өтті уақыты. Күнде банктен звондайды. Мен телефонды келіп алдым, сим картамды алып соғып мәжбүр болдым. Егесе мен оларға айтатын жауабым жоқ. Егесе ақшам жоқ, еңбек жоқ дегендей. Бала шаға екі бастан анда Павлодар, Ақсу қаласында. Кредит я его не плачу, я его не избегаю. У меня уже пеня большая растет. Почему? Потому что нам не выплатили деньги. И у меня проблемы не только в кредите, в жилье я хату снимаю. Тоже в данное время. Но одним словом, у меня дети голодные, все, что я могу сказать. Ал жұмысшылар байбаламыға салып тұрған шақта Қарағанды энерго орталығының өкілі келе қалды. Қызбалыққа салынған жұмыскерлер бұл маманды жан жақтан сұрақтың астына алды. Наше руководство утверждает на том, что вы не хотите проплачивать. Все. Мы за что, вот что имеем, какую информацию, мы такую преподносим. Мы ничего не выдумываем. 20-дан аса жұмыскерлерінің наразылық тудырғанын естіген Green компаниясының басшысы бірден оқиға орнынан табылды. Қызметкерлеріне қаражатты Қарағанды энерго орталығы бөлмей отыр деп айтып келген ол, біздің түсірілу тобымыздың алдында аттың басын мүлден басқа жаққа бұруды жөн санады. Почему вот это вчера мы разговаривали, когда не было камер, вы начали, ой, ну я вот вам по 1000, может быть, там найду. Зарплаты у вас буду удерживать. При камере ты совсем другое стоишь, нам рассказываешь. Работа, был договор, сделали работу, получили свои деньги. Мы данные бумаги оформили в конце сентября. Ну, по договору, образно говоря, она перечисляется в течение 2 месяцев. Руководство Караганда Энергоцентр идет к нам на уступки, да, они оплачивают какие-то деньги. И мы будем частично гасить задолженность по заработной плате. Это без проблем. Жұмыспен қамтамасыз етіп отырған ұйым өкілі жалақының кешігендік себебін тапсырыс берушілерден көріп отыр. Яғни қаражатты жарым-жарымға бөліп берген деп түсіндіреді. Ал арада 40 минут өткеннен кейін бізбен жүздесуге келіскен Қарағанды энерго орталығының бас директоры атқарылған жұмыстың 90%-ы төленді дегенді айтты. Общая сумма по договору 136 100 000 тенге. Мы проплатили на сегодняшний 126 444 тенге. Около 10 миллионов тенге мы должны им проплатить, когда это оборудование пройдет под контрольную эксплуатацию в течение 2 месяцев. Вот весь ответ. Осылай жүргенімізге бірнеше күн болды дейді наразы топ. Ендігі мәселе олардың баспанасы болып отыр. Себебі ақшаның жоқтығынан олар жалдап отырған пәтерге компания тарапынан бөлінген қаражат төленбей отыр екен. По факту люди 4-й день голодные, это раз. Вчера вечером было озвучено с хозяев квартиры, что выселяют с 2 квартир, это 2. Зарплату мы по факту видим, что вы нам выдавали, это вообще это смешно. По факту люди не видят, большая часть тут уже 2 месяц. Қалтасында көк тиені жоқ наразы топ осы күнге дейін жұмыс беруші ұйыммен ешқандай келісім шартқа отырмаған көрінеді. Ал ол құқық бұзушылық танытқанның белгісі дейді мамандар. Келіспеушілік орын алған жерге құқық қорғау органдарының өкілдері де келді. Алайда заң қызметкерлері қандай да бір ақпарат беруден бас тартты. Здесь нет других проблем.
Как нет проблем, два месяца люди не получают. Я не знаю, я не слышал. Ал Грейн компаниясының жұмышылары прокуратура өкілдерінен үміт көтіп отыр. Олардың айтуынша мәселе жақын күндері шешіліп қалады. Әзірге ешбір органға арыз жазған жоқпыз дей. Представитель прокуратуры сказал нам: ребята, пока не собирайтесь, расходитесь, чтобы не было тут шумихи. Мы берем это под контроль дело. И с Романом договорились с таким условием, что если в пятницу он не рассчитывается с вами, то вы пишете все заявления, подаете нам, и мы начинаем дело двигать с мертвой точки. То есть заниматься Романом и всем вот этим больным вопросом. Осылай құрғақ шөппен ауыз сүрткен басшыдан шаршаған жұмыскерлерге тағы да бір уәдесін күтуге тура келеді. Дегенмен олар құқық қорғау органдарының оң шешім беретініне сенімді. Ал біз өз кезегімізде бұл мәселенің мән-жайын әрі қарай бақылайтын боламыз. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Пришахтинск елді мекенінде Болотный көшесіндегі барак үйлердің көпшілігі ешқайда тіркелмеген. Осының салдарынан онда тұрып жатқан тұрғындардың кейбіреуі жеке басының куәліктерін де ала алмай отыр. Теребаевтар отбасы да сондай жандардың бірі. Олар тұрып жатқан жатақтарын жекешелендіре алмай отыр. Тіпті қазіргі таңда жүріп жатқан мүлікті жария ету науқанында отбасының көңіліне медеу болмапты. Мына үйде тұратын жандар не өлінің, не тірінің сапында жоқ. Себебі үйдің мүлдем құжат жоқ, ешқайда тіркелмеген. Ал тұрғындар қайда барарын білмей дал болуда. Я мына балдарды пропискіге дұрыстап отырғыза алмаймын. Пропискіде отырған үй қайта-қайта звондап қинайды. Скоро 4-сын босанам. Я оны пропискіге отырғыза алмаймын. Я үкіметтен түк көмек ала алмаймын, білмеймін істейтінімді. Учетқа да отыра алмайсыз осын үшін. Болотный көшесіндегі 8-ші үйдің 7-ші пәтерінде күн кешіп отырған Ағыланбек Теребаев пен Жанар Палымовалардың отбасы бұл баракта тұрып жатқанына 10 жыл болған. Аталмыш үй 2000 жылдардың басына дейін көмір өңдейтін фабриканың қарамағында болып, кейін фабриканың өзі жабылып тынады. Одан кейін өзі құлайын деп тұрған үй қаңқасы қалған. Теребаевтар құлап жатқан үйдің бұрышындағы бөлмені жөндеп, қосымша 2-3 бөлмеде тұрғызған. Алайда үйдің құжатын алу үшін талай мекеменің табалдырығын тоздырған. Нұр Отанға да бардым, акиматқа да бардым, ешқайсысынан ешқандай бұл заңсыз документ жоқ деп жарыққа барғам свет жағынан. Хоть қандай болса да бір документ әкелдет, бұл брошенный туалет болғатқандай бәрін өзіміз қолдан жөндеп алғанбыз, білмеймін енді қандай документ, ешқандай да ештеңе болмай тұр. Жанар Палымованың жұбайы Ағлан Теребаев өзі түрлі мекемелерде қара жұмыс істейді. Нәпақа тауып жанұясын асырау үшін күндіз-түні жұмыста жүреді. Ал 3-4 оқитын екі бала мектеп 5 шақырым жерде болғандықтан жаяу жалпылап үйден ерте шығып кетеді. Жанар өзі де Латкөмір мекемесінде конвейерде қара жұмыста. Кенжесі 2 жаста, туғаннан бала мүгедек, яғни бір құлағы мүкіс. Мына баламның бір құлағы жоқ. Я неге квотаға да тұра алмаймын? Осы баланың документ жоқ, барлық жерге барсам да қиын болып тұр. Я инвалидін істей алмаймыз. Бір құлағы естейді деп отказ береді, білмеймін істейтінін. Ал Қараған жарық компаниясы жарықты тексеруге келгенде үйдің құжаты жоқ деп ақшасын төлеп отырса да жиі-жиі электр тоғын қиып кетеді екен. Қыстың қысқа күнінде балалардың жарықсыз сабақ оқуы өте қиын. Сабақ оқымаса балалардың болашағы бұлыңғыр. Теребаевтардың көршілері де әріптестері де жағдайға қанық. Қолдан келсе қолышымызды беріп тұрамыз дейді. Чиновники, да, все в коттеджах живут. И дети у них живут, правильно ведь? Это развалины избушки. Шенеуніктер өздері коттеджде тұрады. Тіпті балалары да. Мынау баспананы баяғы да лыпа деп айтуға болатын болса, едені, терезе, есіктері мүлден болмаған. Бәрін өздері жөндеді. Ешкім жоғарыдағылардың ішіп жегеніне таласып отырған жоқ. Тек құжатын реттеп берсе болды емес пе? Мынадай жағдайды көрген соң бұл үкімет кімнің үкіметі екендігінде шатасып қалдық қой. Үкіметке жалынып ақша сұрап отқан жоқ, іштеңке сұрап отқан жоқ, үй берде отырған жоқ. Ал енді осы бір барақтың бір басындағы бірақ комендант болсын заңдастыруға болмайды. Заңсыз деген сөзге мен өзім таңым бар. Бұл қалай нәрсе бұл? Шеттегін жерімізге әкеп заңдастырып атқанда бәленбай жыл тұрған барақтың неше жасын бір несін заңдастыруға болмайды екен. Бұл тіпті адамның ақылына сыймайтын нәрсе ғой. Білмеймін, мына өзі Алладан басқаның списігінде жоқ дүние ғой деп мына жердегі. Ешкім қарамайды. Үйдің айналасы қоқысқа толып кеткен, лай батпақ. Әкім қарылар үсті басымыз болғанат дедім екен, облыс орталығының іргесіндегі бұл аумаққа ешқайсы ат ізін салмапты. Я не знаю, что такое аким. Где он, как, какой, никто тут не был. Никогда.
Мы не против платить. Біз әкімді мұнда тұрғалы әлі көрген жоқпыз. Олардың ешқайсысын танымаймыз. Өзі тура жолдың жанында тұрамыз. Мынау қоқыс жатқалы 20 жылдан асқан шығар. Ешкім керек қылмайды. Мұнда тұратын қариялар, жас балалар ішіп, сасып жатқан естен ауру болатын болдық. Саны бар, сапасы жоқ, ай сайын ауысатын шенеуніктерден ешқандай пайда болмай тұр. Ал әкімшілік қызметкерлерінің айтуынша, Теребаевтардың мәселесін тек құқық қорғау органдарына жолдау қажет. Даулы түйткілді тек солар шешеді. Кейбір пәтерлер коммуналдық есепте болса, екінші мәселе кезде иелер тастап кеткен үйлер мүлікті жариялау науқанына жатпайды. Бұл жағдай заңға келіп тірелетіндіктен, сотқа берсін, мүмкін сот дұрыс жолын табар. Айналып келгенде бір отбасының тағдыры өздері тұрған жатақтың құжаты бір жапырақ қағазға ғана тіреліп тұр. Аталмыш істі шешуге заңгер де тырысқанымен амалсыз оның да тауы шағылған. Бұл іске келгенде тұрғын үй коммуналдық шаруашылығы да шешуге әлсіздік танытуда. Себебі ол үй коммуналдық үй болып саналады. Әзірге ешкім көмектесе алмайды. Бұл жағдайдың шешімі болмай тұр. Осылайша тығырыққа тірелген отбасының мәселесі ашық күйінде қалып отыр. Ал ерлі-зайыпты Ағланбек пен Жанар өз баспаналары үшін күресті тоқтатпаймыз деп отыр. Ендігі жағдай уақыт еншісінде. Жаңабек Наров, Шалқар Алтынбеков, Бахтияр Османов, 1-ші қараған телеарнасы. Қазан айының 8-і мемлекеттік сатып алу порталына Қарағанды қалалық құрылыс бөлімі 262 миллион теңгеге екі бөлмелі пәтер сатып аламыз деп тендер жария еткен. Қаламызда пәтер құны осынша тұрады ма? Немесе бұл ақшаға Қарағандыдан қанша пәтер алуға болады? Осы тақырыпты анықтап қайтқан Айман Сағатайдың бейне материалы. Дәл осындай пәтердің құны 262 миллион теңге тұрады десе, шындыққа жанасары анық. Қалалық құрылыс бөлімі мемлекеттік сатып алу порталында дәл осындай сомаға Қарағанды ортасына екі бөлмелі пәтер аламыз деп жария етіпті. Интернет жүйесіндегі мұндай ақпарат барша қала тұрғындарын дүрліктірді. Қазір қаламыздағы пәтердің шаршы метрге шаққандағы орташа есеппен бағасы 198 мың теңгені құрайды дейді мамандар. 2014 жылдан бастап қаладағы бір шаршы метр үйдің бағасы 1100 долларды құрап отыр. Жаңа үйлердегі ең жоғарғы екі бөлмелі пәтердің құны 250 мың долларға дейін барады. Бірақ мұндай баға әрине көп емес, бірен саран ғана. Қалалық құрылыс бөлімі әдетте тендер жариялағанда үйді бастан аяғына дейін салуға жететін көлемді қаржыны бөлетін, яғни фундаментінен бастап шатырына дейін. Ал осы жолы 60 пәтерден тұратын толық бір үйді сатып алуды көздепті. Тек бұл ақпаратты порталда дұрыс көрсетпей, екі бөлмелі пәтер аламыз деген ақпаратты жария етілген. Бұны қателікке жатқыза алмаймыз. Біз бір пәтердің құнын емес, 60 шақты екі бөлмелі пәтер үшін сұраған тапсырысымыз болатын. Сонымен қатар біз 262 миллион теңгені 3265 шаршы метр үшін сұрап отырмыз. Қазір аздап өзгерістер енгіздік, енді түсінікті болды деп ойлаймын. Аталған пәтерді қандай мақсат алып жатырсыздар деген көкейкесті сауалды сұраудан да тайынбадық. Мемлекеттік бағдарлама бойынша халықты қамтамасыз ету үшін дайын пәтерлерді аламыз. Бірақ бағасы ешқандай өзгеріссіз болады. Біздің талаптарға байланысты мердігерлермен жұмыс істей отырып, немесе осындай жолмен тұрғын үйлерді тендерге ойнатамыз. Былтыр да осыған ұқсас тендерлер ойнатқан болатынбыз. Мемлекеттік сауда сатықпен айналысатын жауапты маман кеткен қателігіне бірден өзгерістер енгізіп, қайта қалпына келтірдік деген уәж айтты. Айман Сағатай, Шалқар Алтынбек, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алда шағын жарнамалық үзіліс, біздің арнамен бірге болыңыздар. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Торговая марка Галвин представляет эконом-серия профиль Галтек 53 серии. Эконом-система трехкамерных профилей монтажной шириной 53 мм представляет собой качественное и экономичное решение. Если вам нужны внутренние перегородки в магазин, офис, балкон или лоджию, это ваш профиль. Стандартная система профиль Галвин. Профиль Галвин 60 серии. Это система четырехкамерных профилей с монтажной шириной 60 мм. Идеально подходит для любого климата и региона. Система «Стандарт» относится к классу А, а значит полностью соответствует современным требованиям к качеству оконных и дверных профилей. А теперь новинка. Серия «Эксклюзив».
Пятикамерный профиль Галвин 70-й серии. Монтажная ширина 70 мм. 5 камер и наличие дополнительного паза для резинового уплотнителя значительно повышают тепло- и звукоизоляцию. Толщина лицевых стенок 3 мм. Помимо белого цвета, профиль Галвин выпускается в 6 цветах. Золотой дуб, махагон, мореный дуб, темно-коричневый, орех и серый. Но и это еще не все. Имеются профили односторонние, внутренние и наружные ламинации всей цветовой линейки. Все профили торговой марки Galvin и Galtec не содержат свинца и на 100% соответствуют санитарно-эпидемическим нормам. Профиль Galvin. Морозостойкий, надежный, прочный. Аймағымызда осыдан 4 жыл бұрын ашылып, кейіннен тоқтап қалған металлургиялық кремний өндіретін зауыт қайта іске қосылды. 300 адамды жұмыспен қамтып, кәсіпорынға жан бітірген жаңа инвестор, барлық олқылықтар жойылып, жылына 25 тонна өнім өндіруге қауқарлымыз деп сендіріп отыр. Бүгін зауыттың ашылу салтанатына облыс әкімі де қатысты. Бұл өндірісті қалпына келтіру үшін Байтерек ұлттық басқарушы холдингі мен Самұрық-Қазына ұлттық әл-ауқат қоры арасында келісім шарт жасалды. Жаңа стратегиялық инвестор аталған құжатқа сәйкес кәсіпорынға жан бітірудің алғашқы шараларына 1 миллион 10,4 миллиард теңге қаржы бағыттады. Бүгінде оның 700 миллион теңгесі игерілді. Осы қаржы зауыт еңбеккерлерінің жалақы қарызын өтеуге және өндірістегі мүлікті сақтап қалуға жасалатын болады. Бұл жоба қайтадан зауыттың іске қосылуы елбасының Қазақстан Республикасының үкіметінің қолдауынсыз мүмкін емес еді. Сондықтан осы зауыт осы күннен бастап тұрақты түрде жұмыс істейді деп осындай сенімдеміз. Жаңа инвесторымыз Балкен Самұрық деген компания енді осы жобамен айналысатын болады. Зауытта қазір екі негізгі пештің біреуі ғана іске қосылды. Енді жаңа инвестор екінші пештің де жақында жұмыс істеуін жоспарлап отыр. Жылына 25 тонна таза өнім өндіруге сенімді. Облыс басшысы Нұрмұхамед Әбдібеков бүгінде зауытқа 300-ден астам адам жұмысқа тартылғанын айтады. Бүгінгі таңда 300 адамдай осында жұмыс істеп келе жатыр. Болашақта 500-ге дейін саны жетеді деп жоспарлауымыз бар. Оның тағы бір қуантатын жағдай бұрын бұдан бұрын жұмыс істеп жүрген осы заводта жұмыскерлер қайтадан жұмысқа оралып келіп осы жұмысқа қосылып жатыр. Силициум Қазақстан зауыты еліміздегі 30 корпоративті көшбасшы бағдарламасына енгізілген бірегей кәсіпорын болатын. 2010 жылы іске қосылғанымен компания басшылығы менеджментті дұрыс үйлестіре алмай, 2 жылдан соң жұмысын тоқтатуға мәжбүр болған еді. Сонымен бірге Қазақстан Даму банкіне қайтарылмаған несие түріндегі берешегі де бар. Зауытта жұмыс істеген 400 адамның тек 35-і қалған. Бүгінде олар жаңа инвестордың арқасында барлық өтелмеген еңбек ақыларымызды алдық дейді. Қазіргі уақытқа дейін жалақылар толық төленді, зейнетақы әлі шешіледі деп айтылып жатыр. Айта кетейік, зауыттың негізгі өнімі металлургиялық кремний тек қана экспортқа арналған. Тауар арнайы келісімшарт немесе спорттық сауда арқылы сатылады. Қазір әлемдік нарықта кремнийге деген сұраныс өте жоғары, әрі тұрақты, бағасы да шарықтап тұр. Бұйыртса, оны ақш Жапония елдері тұтынатын болады. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Қаппасов, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Республика бойынша үлкен кәсіпорындардың акцияларын сатып алудың екінші кезеңі басталды. Бүгін осыған байланысты Нұр Отан партиясының ғимаратында дәрістер оқылып, түсіндіру жұмыстары жүргізілді. Құнды қағаздарды қалай сатып алуға болады, оның қарапайым халыққа тигізер пайдасы қанша? Сұрақтардың жауабын Талғат Қалиұлы біліп қайтты. Бұл жолы акцияны сатып алушыларға Кегок компаниясының құнды қағаздары ұсынылды. Бұл кәсіпорынның инвесторы қарапайым азаматтар да бола алады. Халықтық IPO бағдарламасы мен шаһар тұрғындарын таныстыру үшін Нұр Отан ғимаратында арнайы дәрістер оқылып, пайдалы кеңестер берілді. Жыл соңына дейін 70 дәріс пен 400-ге жуық тұсаукесерлер ұйымдастырылмақ. Біздің бағдарлама Самұрық-Қазына және Нұр Отан партиясының бірлесуімен іске асып отыр. Ең бірінші рет, яғни 2012 жылы Қазтрансойлдың акциялары сатылымға шығып жақсы нәтиже берген болатын. Қазіргі мақсатымыз Кегоктың акциясы жайында жіті түсіндіру. Қазіргі уақытта кәсіпорындардың акцияларын сатып алуға шаһарымыздың жастары да белсене кіріскен. Солардың бірегейі қаламыздағы жоғары оқу орындарының бірінде тәлім алатын Айдана Жүнісова.
Бүгін Нұротан партиясымен бірлесе отырып, халықтық IPO бағдарламасы туралы көптеген ақпарат алып жатырмыз. Өте ауқымды шара, себебі көп жастар біздер, яғни осы IPO-ға, яғни ұсынылу үшін көптеген қаражат керек деп ойлаған болатынбыз. Яғни осы шара арқылы біз, яғни кез келген қарапайым тұрғын осы акцияны алып, әрі қарайда жұмыстарын жасай алады деген тұжырымға келген болатынбыз. Халықтық IPO бағдарламасы осыдан 2 жыл бұрын тұсауын кескен болатын. Оның басты мақсаты қарапайым халықты үлкен кәсіпорындарда қосымша иелік жасауға мүмкіндік беріп, жағдайларын жақсартуға қол ұшын созу. Талғат Қалиұлы, Қайрат Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші қараған телеарнасы. Мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығы қала тұрғындары үшін жаңа сапалы қызметтерін ұсынады. Бұдан өзге мекеме өкілдері енді қарағандылықтарды аптасына 7 күн бойы қабылдайтын болды. Тілші репортажында. Автомобильде орнатылған мына көлік құралын басқару, дағдыларын бақылау мен бағалаудың электрондық жүйесі құрылғының көмегімен өз әмір беретін көрінеді. Тіпті емтиханның қорытынды бағасы автоматты түрде анықталады екен. Осыдан бір жыл бұрын ашылған тұңғыш мамандандырылған орталық өкілдері жаңа ақылы қызмет болашақ жүргізушілерді оқытуға айтарлықтай қолайлы дейді. Өйткен автодром алаңында тәжірибелік емтиханды 6 жеңіл және 1 жүк көліктерінің жүргізушілері бір уақытта тапсыра алады. Стоимость услуги составляет. Бұл қызметтің құны бір сағатына жеңіл автокөліктерге 1600, ал жүк көліктері үшін 1700 теңгені құрайды. Төлемді халық банкі арқылы жүзеге асыруға болады. Бұл қызмет 2013 жылдың 42 айынан бастап іске асуда. Демек, болашақ жүргізушілер автомектептің көлігімен қоса электрондық жүйесімен жабдықталған мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының автомобильдерінде пайдалана алады. Әуелі мамандар автоматтандырылған автодром алаңында емтихан алды дайындық жүргізеді. Негізі емтиханды адам қанша уақытта тапсыратынына оның өзіне байланысты. Біз бірінші курсантты дайындаймыз, көліктермен барлық құралдарымен таныстырамыз. Кейін апта мектепте емтихан тапсырып болғаннан кейін ол өзі бізге келеді. Енгізілген жаңа қызметке келешек көлік жүргізушілері де дән риза. Все удобно, все защита. Бәрі ыңғайлы. Барлық процессор компьютердің арқасында жасалады. Бұл ең бірінші тәжірибесі жоқ жүргізушілер үшін өте тиімді. Бұдан өзге енді кез келген адам мамандандырылған орталығының электронды алаңында автокөлік жүргізу бойынша емтихан алды, дайындықтан аптасына 7 күнде өте алады. Халыққа қызмет етушілер сапалы қызметтерін енгізуді одан әрі жалғастырмақ. Мейрамгүл Салқынбаева, Қайрат Рашитов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бүгінгі күннің өзекті мәселелері осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуды ұмытпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше ағайын.